Қазақстанды не күтіп тұр? Кедейлер артып, экономика әлсіреді. Біріккен ұлттар ұйымы мен Дүниежүзілік банк жағымсыз болжам жасады. Зейнетақы қорындағы қаражаттың 10%-ын алғаннан қандай пайда, нендей зиян? Бүгінгі 10 минуттық бриф түйін бағдарламасында осы тақырыптарды тарқатамыз. Сіздермен әдеттегідей Нұридин Бидосов. Сарапшылардың 42.500 теңгеге қатысты пікірі қақ айырылды. Бірі оны 60-100 мың теңгеге дейін көтеру керек десе, енді бірі оны құптамайды. Халыққа балық бергенше қармақ ұстатуды, яғни жұмыс беруді құптайды. Осы тұста бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қоғамдық кеңес төрағасы Facebook-те мәлімдеме жасады. Ол қазіргі қиын жағдайда әр азаматқа зейнетақы қорында жинақталған қаражаттың 10%-ын беруді ұсынды. Бұл кезде әлеуметтік төлемді 42.500 теңгеден 100 000 теңгеге дейін көтеруге де болады деп отыр. Әрбір салымшының жинағынан 10% төлем алу міндет емес, құқы ретінде қарастырылуы керек, бірақ бұл біреудің өмірін құтқаруы мүмкін. Бұл төлемді салымшының бір реттік құқы ретінде қарастыруға болады. Осылайша біз салымшылардың барлығын қамтимыз. Иә, халықтың көбісінің жиған қаражаты аз. Қазіргі кризис жағдайында қаржылау қолдау білдірсек, одан әрі ақша жинап олардың қарттығына қажетті жағдай жасай аламыз. Евгений Сейпульник егер ұсыныс қолдау табатын болса, президентке жолдауға әзір екен жазған. Бірақ бір қызығы, бұл бастама қоғамдық кеңес отырысында талқыланбаған көрінеді. 17 шілдеде ұлттық банктің қатысуымен өткен соңғы жиында да сөз болмапты. Ақпарат тараған бойда бастама тез арада қоғамдық кеңес мүшелері арасында дауысқа салынған. Алайда 18 адамның оны оған қарсы болыпты. Қазір шын мәнінде бір нәрсе істеу керек, бірақ ол бір реттік акция болмауы қажет. Егер Евгений Сейпульниктің ұсынысын қабылдасақ, салымшылардың қандай да бір бөлігі қомақты ақша шығарады. Халықтың көп бөлігіне бұл акциядан тиын тебен ғана бұйырады. Ал нағыз мұқтаж адамдар ештеңе де алмайды. Сайып келгенде халықтың сұранысын қанағаттандыру тиіс деп отырған акция ақыры жұрттың ашуына тиіп, қандай да бір нәтижеге қол жеткізе алмай қаламыз. Сондықтан мен бұл бастамаға қарсы дауыс бердім. Тәуелсіз сарапшылар ұсыныс бір реттік, әрі ол мәселелерді кешенді шешуге бағытталмаған деп санайды. Тіпті мұны эмоция үстінде келген ой десе, енді бірі популистік ұсыныс деді. Әлеуметтік тұрғыдан бұл еріккеннің ермегі. Шын мәнінде қаражатқа мұқтаж адамдардың салымдары аз болғандықтан аз ақша алады. Қазір шешіп алған 30-40 мың теңге 5 жылдан соң 10%-лық кіріспен 80-90 мың теңгеге айналады. Ал 15 жылдан соң 200 мың теңге болады. Қазір ештеңе шешпейтін 30 мың теңге уақыт өткен соң қомақты ақшаға айналады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорда үнсіз қалмады. Таратылған хабарламада қарттыққа жиналатын қаражат пандемия кезінде де жұмсалмауы тиіс. Ал халықты қолдау бюджет есебінен жүргізілетіні жазылған. Зейнетақы жүйесіне қатысты ұсыныстардың барлығы аса мұқияттылықты қажет етеді. Ал Сейпульник мырзаның бастамасы бүге шүгесіз көрінеді. Дегенмен, экономист Мақсат халық дәл қазіргі уақытта мұндай ұсынысты қабылдау қажет екенін айтады. Ол бұл бастаманы халықты ғана емес, жалпы экономиканы да қолдайтын шешім деп санайды. Төлем қабілеттілігі артады, оның салдарынан жиынтық сұраныс халыққа келеді. Және де бұл экономиканың өсіміне де септігін тигізеді. Екінші жағынан кәсіпкерлер де бұдан пайда көреді. Неге? Өйткені халықтың қолында қаражат болады. Кәсіпкерлік субъектілерінің тауарлары мен қызметтері саудаланатын болады. Яғни ақша айналым процесі тез жүзеге асады. Бұл белгілі дәрежеде қазір дағдарысқа ұшырап бара жатқан көптеген кәсіпорындарды банкроттық жағдайынан алып қалуға, сақталуына да септігін тигізетін болады. Сондықтан да тіптен тамаша ұсыныс, және де өз басым бұл ұсынысты қолдаймын. Қазіргі таңда қажет. Евгений Сейпульник ұсынысты қоғамдық кеңес атынан жарияламағанын және оны кеңестің келісімінсіз президентке жолдай алмайтын ескерткен. Бірақ Евгений мұнымен тоқтап қалмақ емес. Қоғам тарапынан қолдау тапса, азамат заңгер ретінде ақордаға да баруға дайын. Айтпақшы, бастапқыда Чили президенті мұндай бастаманы қолдамаған еді. Парламент дауысқа салып, конституцияға өзгеріс енгізілетін болды. Енді Чили халқы зейнетақы қорындағы жинақтың 10%-ын пайдаланады. Үкімет елдегі әлеуметтік, экономикалық жағдайды ескеріп, осындай шешім қабылдаған. Ол мемлекеттерде әрине біздің ұлттық қор сияқты бір қосарланған қаражат қорлар қалыптаспағандықтан, олар міне қазіргі уақытта халықтың қалтасына түсуді жаңағындай жүксуден басқа жолдарын қалмағандығын көрсетіп отыр. Ал біздің жағдайда, жалпы біздің мысалда бұның ешқандай да бір
тиімділігі бар деп айта алмаймын. Ал Біріккен Ұлттар Ұйымы дамушы елдердің кедей халқына уақытша базалық кіріс енгізуді ұсынды. Оған үкіметтің ай сайынғы шығыны 200 миллиард долларды құрайды деп отыр. Мұны ковидті таратпау үшін жасау қажеттігін мәлімдеген. Қазақстандықтарды қосқанда жер бетіндегі 132 дамушы елде кедейшілік шегіндегі 2,7 миллиард халық бар. Қазақстанда пандемияның әсерінен кедейлікке түсетін халықтың саны 800 мың адамға жетеді деген жорамал жасаған. Қазірдің өзінде 2 миллионға жуық адам кедейлікте күн кешіп жатыр. Алдын ала болжам бойынша енді ол көрсеткіш 8,3%-дан 12,7%-ға артуы мүмкін. Біріккен Ұлттар Ұйымы мәліметінше халыққа базалық кіріс жейтін асы мен дәрі-дәрмегіне және білім алу үшін берілуі тиіс. Қазақстан билігі 42.500 теңгеден бөлек мұқтаждарға әлеуметтік төлемдер жүргізіліп жатқанын еске салды. Атаулы әлеуметтік көмекке биыл 118 миллиард теңге бөлінген. Одан өзге карантин кезінде коммуналдық тарифтерді арзандатып, азық-түлікпен қамтығандарында айтып отыр. Дүниежүзілік банктің де Қазақстанға қатысты болжамы қуантарлық емес. Оларда елде кедейлер саны артатынын ескертті. Пандемияның әсерінен еңбек нарығының есінен танып жатқан жайы бар. Біліктілігі жоқтар жұмыссыз қалып, мұның арты ақыры бай мен кедей арасындағы айырмашылықты алшақтатып жібереді деген қауіп бар. Ал орта таптың жойылатынын мамандар пандемия басталғанда болжаған еді. Ол қоғамдағы әлеуметтік теңсіздікке әкелмек. Орта таптың қалыптасуына баса назар аударуымыз керек, өйткені орта тап дегеніміз ол негізгі өндіруші, ол инновацияны әкелушілер деп айталамыз. Сонымен қатар орта тап ол бірінші кезекте экономикалық донор ретінде қалыптасады. Өйткені негізгі кәсіпкерлік шағын және орта бизнеспен айналысатындар, экономикаға қосымша табыс әкелетіндер, жұмыспен қамтамасыз ететіндердің барлығы да осы орта тапта болғандықтан біздің жалпы әлеуметтік экономикалық саясатында негізгі бағытының өзі орта тапты қалыптастыруға мүмкіндік беруіміз керек. Ол үшін экономист мемлекеттік бағдарламалар әзірлеп, шағын және орта бизнесті қолдайтын кешенді шаралар қабылдау қажет деп отыр. Дүниежүзілік банк құрылымдық реформалар жасауға кеңес беріп отыр. Білім беру мен денсаулық сақтау саласына көңіл бөліп, елдегі жұмыс берушілер мен жұмысшыларды қолдауға шақырады. Сарапшылар, пандемияның әсері қазірдің өзінде Қазақстан экономикасына ауыр соққы жасап, бұл соңғы 20 жылда болмаған жағдай екенін хабарлады. Сондықтан банк биыл жалпы ішкі өнім 3%-ға төмендейтінін болжап отыр. Жығылғанға жұдырық болып тұрған мұнай бағасы. Ол көтерілмесе жағдай тіпті қиын. Ол кезде жалпы ішкі өнім 6%-ға дейін төмендемек. Шетелдік сарапшылар кедейлерге қосымша көмек беріп, экономиканы қалпына келтіру реформасын тезірек жасауға кеңес берген. Мемлекеттік басқару мен қызмет тиімділігін арттыруға, салық салуды оңтайландыруды және бюджет ресурстарын қайта қарап, тиімді пайдалануды ұсынып отыр. Айтпағымыз осы, амандықпен жүздескенше.